Ливияда қарулы жасақшылар үкіметке тиесілі әскери базаны басып алды. Бенгази қаласының маңындағы база үшін шайқас кезінде тіпті зениттік зымырандар мен әскери ұшақтар да қолданылған. Көпке созылған текетірес әскерилер үшін сәтсіз аяқталып, шегінуге тура келді. Қарулы қақтығыс кезінде 30 адам опат болды. Артынша Ливия үкіметі аталған әскери нысан исламшылардың қолына өтсе де, елдегі мұнай кеніштерінің барлығы мемлекет бақылауында деп мәлімдеді. Еске сала кетсек, таяуда атылған зымыран Триполидегі ірі мұнай қоймасына түсіп алапат өртке ұласты. 2011 жылы ел президенті Муаммар Каддафи тақтан тайғалы бері мұндағы үкімет әскерлері мен қарулы жасақшылар билік үшін таласумен келеді.